Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ драма театрында «Үйлену» атты музыкалық комедияның премьерасы өтті. Туынды авторлары Еркін Жуасбек пен режиссер Нұрлан Жұманиязов. Өнер саңлақтарының жетекшілігімен қойылған шығармада байлық пен мансапқа қызығушылық, адалдық пен сатқындық сынды адам болмысындағы қарама-қайшы мінез құлық бейнеленген. Осыны бере отырып, отбасы құрудағы құндылықтар суреттелген, көрерменнің ыстық ықыласына бөленген туынды наурыздың 4-і мен 5-і күндерде сахналанады. Біздің театр ретінде қойған алдымызға қойған мақсатымыз қалай болғанда да көрерменді бір үлкен бір ойға саламыз деген мақсат жоқ. Ал бір әдемілік, сұлулық және де әр адам өзіне келесі жар таңдағанда оған қателеспеу, қалай болғанда да біз бақытты алыстан іздейміз, әкейде ол бақыт жанымызда жүреді.